Assalomu alaykum. Video saboqlarimiz davom etadi. Bugungi temamiz klaviatura voqealarida ham ularda qayta ishlov deb ataladi. Demak, boshlaymiz. Bizga bir G label kerak bo'ladi, ham bir G var. Demak, klaviatura voqealarini qayta ishlov uchun KListener interfeysi bor. Bu interfeys ichida tek arqa 3 metod bor. Sol 3 metod bilan tanishib chiqaylik. Демек, бұл 3 методты G-баттыңға бірлестірейік, оның үшін оң жағын басып, события вақиялар бөлімінен K һәм K-pressed, K-released, K-type. Осы 3 метод бар, осы 3 методтың хәммесін көріп шығамыз. Демек, дәсіліп K-pressed, ондан соң, үшінен бір уақытын өзіне жалға жібере берейін. K-released, һәм K-type. Демек, K-Preset вақиясы қашан пайдаланушы клавиатураның клавишасын басқан уақытта, жүз береді, басып тұрған уақытта, бұл метод, K-Preset методы сол уақияны қайта сілеп тұрады. Ал клавишаны жіберген уақытта болса, K-Release методы сілейді. Яғни бұл сол уақияны қайта сілейді. Жіберген уақытта жүз береді оны. Клавишаны жіберген уақытта K-Release методы сілейді, мұны айтқанда. Ал K-Type методы болса, клавишаны басты ма, болды K-Type істілей береді. Жіберсін, жібермесін, бәрі бір K-Type істейді. Әлбетті, уақытыңа төмейін жібереді байланушы, сол кезде K-Type істілейді. Демек, K-Press методын көру үшін G-Label шығарайық. G-Label1.setText K-Press методтың атын жазып қойық. Ал, клавишаны жіберген уақытта K-Release методы істейді. Оның үшін мұна жерге K-Release деп жазайын. Программаны орат көрек. K-Type-ті қазір шейсіз жазбадық. Демек, клавишаны басамаған, A клавишасын басып отпан, басып тұрппан, K-Preset істеп тұрпты. Ал жіберген уақытымызда K-Release методы істейді. Көріп тұрғаныздай. Клавишті бассам, K-Preset методы істеп тұрпты. Ал жіберген уақытымызда K-Release методы істейді. Тап сондай қылып, K-Type-ті қада жазсам болады, мәне жерге жазайын. K-Type-ті. Орлатып көреміз. Демек, басқан уақытта K-Type-ті, жіберген уақытта K-Release-ті. Демек, бұның арасында бәрі бірам K-Press методы істеп тұрды, бірақ K-Type-ті методы көбірек уақыт істеген үшін K-Type-тің аты жазылып тұрды, K-Press-тің атын көрмейтіпіз, ал K-Type-тің атын көріп тұрып, бұл уақытта K-Press методы әлбетті істейді. Яғнаса бұны көру үшін, оның істеп тұрғанын көру үшін, келін мұнандай қылайық, және бір G-баттан алайын, әм және бір G-Label алайық. G-Label 2 осын. Мұна жерге өзгеруші алайын, string қатар алайық. Тәсілеп командасы пустой болсын, бос орын болсын. Қашан K-Press сет басылған уақытта, қатарымызға соны жазып кетейік. K-Preset. Тап сондай қылып, K-Release қада, K-Type қада жазайық. Хәм, Exit клавишасын басқан уақытымызда, G-Level 2-ге, сол стайр деген қатарымыз шығарайық. Программаны орлатып көреміз. Демек, A-ны басып жібердім, A клавишасын басып жібердім, енді Exit-ті басып көрейік. Қайсы методлар істілеген екендігін. Көріп тұрғанызда дәсілеп K-Preset істеген, ондан соң K-Type істеген, ондан соң K-Release істеген. Демек, 3 метод үзбе ізілікті істілеген. Дәсілеп K-Preset істеген, бірақ қысқа уақыт істілеген, ондан соң K-Type істеген. Көп уақыт, мұнай орында да көріп тұруға болады, әм ақырында K-Release істеген. Және бір клавишаны басып көрейін. Бұнда бұл нелер өзгеріп атқан жоқ. Бұның себебі біздер мұна 3 методты, яғни K-Type, K-Release, K-Press методларын OK түймесіне, яғни OK G-баттың бірге бірлестірдік бұл уақияларды. Ал, қазір біздердің фокусымыз, Exit G-баттың 2-де тұрпты, яғни Exit түймесінде тұрпты. Exit түймесінде біздер бұл уақиялар бірлестірген біз жоқ. Соның үшін клавишаның басқан уақияларын бұнда қайта сілейтін уақы методларымыз жоқ. Кіртпедік, соның үшін бұл жерде өзгерісіп отқан жоқ.
Демек, уақилар қашан істейді, керекті компонентаға сол методларымызды бірлестірсек, һәм сол фокус сол компонентті болса, мәселен, қайтадан фокусты ок түймесіне өткерек, оның үшін бір мәрте бастан фокусын ұсаң өтті, енді басып көремін қайтадан. Демек, қазір басып тұрып бағын елі жібермейдім, енді жіберім. Көртуралы істеді. Және мәрте exit басып көрек. Көріп тұрғаныңыздай бірнеше keypreset, keytype, keypreset, keytype-лар көруі мүмкін. Бұның себебі мен клавишаны басып тұрған уақытымда бұл методлар ізбезілікте істеп тұра береді. Һәм ең ақырында жіберген уақытта keyreleaseIt методы істейді. Демек түсінікті болды деп ойлаймын вазифалары. Және бір вазифалары бар. Мәселен, әзір keytyped методы. Keytyped методы. Бұл тек қана басқарушы клавишалардан басқа барлық клавишалар басқа уақытта keytyped методы істейді. Басқарушы клавишалар басқа уақытта бұл keytyped методы істемейді. Яғни басқарушы клавишалар дегенге Shift, Ctrl, Alt клавишалары кіреді. Мәселен, және мәрте оралып көрейін. Мына жерде қазір A клавишасын басып тұрған keytyped көріп тұруыңыз мүмкін. Жіберген уақытта keyreleaseIt деп атыр. Енді Ctrl-ды басамын. Ctrl-ды басқан уақытымда keytyped методы істеп атқан жоқ. Ал keypressed істеп атыр. Жіберемін, қайтадан жіберемін. Тап сондай Shift-те де, Alt-та да сондай. Keypressed істей береді, қалеген клавишаны басқан уақытта, ал keytyped басқарушы клавишаларын басқан уақытта істемейді. Енді мынандай қылайық, мыналар керек емес бізге. Айрым жағдайларда сондай болады, программа түзген уақытымызда қайсы клавиша басылғанлығын анықтау керек болады. Қазір бізде қалеген клавишаны басқан уақытымда бұл методтар істеп жатыр. Бірақ бізге керек болады сол қайсы клавиша басылды. Соны анықтау керек болады. Оның үшін мына жерде kevent деген класс бар, һәм evata деген объект бар. Осы объектке қайсы клавишаны басқан уақытымда, басып тұрған уақытымда keypressed методы себеп бұл, басып тұрған уақытымда барлық сол клавиша арқасында барлық мағлұматтар осы evata деген объектке келіп түседі. Һәм сол объекттен анықлап алуыма болады. Evata. Анықлап алған уақытымда дәстүрлі қайсы сол басылған клавишаның белгісін анықлап алайық. Оның үшін get keychar деген метод бар. Яғни басылған клавишаның белгісін анықтап береді. Бұл методты keyrelease үшін жазып шығайын. Һәм keytype үшін жазайық. Программаны оралып көреміз. Бізде қате бар дейді мына жерде. Мынаны алып тастаймыз. Демек оралып көреміз. Клавишаны бастым. Keytype A деп. A белгі бар екенін көрсетіп жатыр. Аж берген уақытында release мына жерге мынандай қоюым керек екен. Мұнда қосылып кетпейді. Демек қайсы клавишаны бассам, сол клавишаның белгісін маған қайтарып береді. Міне, көріп тұрғандай. Сол клавишаларды қазір мен басып жатырмын. Басып тұрсам, keytype-ті орнатып тұр, жіберген уақытында keyrelease. Енді қазір shift-ті бассам, мындай квадрат пайда болды. Ctrl бассам, сондай Alt-ты бассам, Escape-ті бассам, һәм тағы басқа. Демек, бұнан көрініп тұрды, get keychar дегеніміз Unicode системасына кіруші тек қана бір белгіні қайтарады. Егер сондай клавишаны басқан болсам, клавиш сол белгіні қайтарып береді маған. Ал бірақ одан басқа Unicode системасынан басқа белгі болса, онда маған шығарып бермей жатыр, квадрат пайда болады. Себебі Shift-те ондай бір белгі жоқ, ол бірнеше сөздерден ұбарат, Caps Lock-ам сондай, Ctrl, Alt, Escape, һәммес сондай болған үшін, мына жерге Unicode системасында жоқ белгі болған үшін, бұл жерге маған квадрат пайда етіп беріп жатыр. Енді оны да анықтауға болады. Оның үшін дәстүрлеп мына жерде glabel 2 бар бізде. Мынандай қылайық. Сол басылған клавишаның дәстүрлеп кодын анықтайық. Себебі әрбір клавишаның өз алдына коды болады. Соны анықтап көрейік қазір. Glabel 2-ге басылған клавишаның кодын анықтаймыз. Мынаны копиялап алайық. Әлбетте оны да evata объекті арқалы әмеге асырамыз. Get keycode деген метод бар міне. Демек, сол
сол метод арқылы get keycode деген метод арқылы басылған клавишаның кодын анықлаймыз. Әнер мәрте оралып көреміз программа. Демек, A клавишасын бастым. Демек, белгі бұл A клавишасының коды 65. D-ны басып тұрпан, ktype. D, ktype 0. Ktype-тың және бір, сондай методың және бір не жері бар. Ktype методын және басып көрек. Ktype методында сол кодларды анықлай алмаймыз. Көріп тұрғанда, мына жерде 0 белгісін қайтарып тұрды. G, G клавишасын басып тұрпан, бірақ кодынан 0 қайтарып тұрды. Сондай қылып, ана барлық белгілерге сондай нелерін қайтарып береді маған. Бірақ K-Release сол белгінің қайтарады, һәм сол клавишаның кодынан қайтарып тұрды. Егер Shift-ті бассам, бағана айтқанымдай K-Type істемейді, K-Press, бірақ маған сол клавишаның кодын анықлап бере алады. Ctrl Alt. Көріп тұрғаныңыздай, олардың белгісі жоқ мына жерде, ал коды бар. Әме клавишаның коды бар. Сол кодын анықлап бере алады. Енді тиісті коды арқылы сол клавишаның енді атын анықлай. Оның үшін және G-Label алайын. Яғни бізде клавишаның коды бар, енді сол клавишаның атын анықлау керек болады. Оның үшін G-Label үштеген не алдық, G-Label алдым. Мына жерге K-Press дұрыс. Мына жерге жазамыз. Оның үшін K-Event класынан пайдаланамыз. K-Event.getKText деген метод бар. Осы метод арқылы қалеген клавишаның атын анықлауға болады. Мына жерге тиісті клавишаның кодын жазуым керек болады. Int типінде код, бағана көргеніңізде бар клавишаның кодлары өзі int типінде болады, сол клавишаның кодын жазсам, мына жерге анықлап береді. Ал біздерге басылған клавишаның коды керек, соның үшін мына жерге методтың ішіне fd.getKeyCode деген методты және бір метод шығарамын. Мына жерге басылған клавишаның коды қайтады, мәселен A-ны бассақ 65 деген int типіндегі мәнісі келеді, ал 65 қайсы клавишаның аты екенін, ал getKeyText методы арқылы анықлап беріп аламыз. Үшеуіне де жазып шығайын. K-Release it болады тек мұл. Бұл getType. Орлатып көреміз және өмірде. Демек, A-ны басып тұрпан, getType методы істеп жатыр, getType методы. Бағана айтқанымдай, ktype методының өзі істеп жатыр, бірақ ол кодын анықлап бере алмайды. Сол үшін мына жерге мынандай маған keycode деп 00-ді анықлап, 0-ге 0 жазылған үшін мына мәнісі шығарып беріп жатыр. Ал жіберемен k-release белгі A, коды 65, ал клавишаның аты болса, үлкен алфавитте A болады. Shift-ті басаман, press it. Оның белгісі жоқ. Коды бар 16, аты, клавишының аты, Shift екен программаның өзі анықлап беріп алды. Ctrl, Alt, Escape, қалеген клавишаны сонда қылып анықлап береді екен. Бұл атын анықлау методы арқылы. Демек түсінікі болды деп ойлаймын. Және бір методты айтайын өтейін. Енді біз программа түзген уақытымызда қандай да бір клавишалар комбинациясына клавишалар комбинациясына программада бұйрық істесек болады. Яғни мына клавишалар басқан уақытта программа мынандай қылсын, немесе мынандай қылсын деп. Оның үшін шарт аламыз әлбетте. Егер мәселен A клавишасы басылған уақытта шартты қойып алайық, онда A клавишасы басылған уақытта fd.get A клавишасының кодын анықлап аламыз. Keycode арқылы. Һәм оны салыстырып көреміз. A клавишасының коды 65 еді бізде. Сондай қылып, қалеген клавишаның кодын жасақ болады. Енді бірақ, қалеген клавишаның кодын жазылып қалу қиын. Соның үшін, сіздерге мынандай мүмкіндік жаратып беріп қойды. K-Event класын жазып аламыз.
hem точка koyup константалар var. Константалар клавишаларның атлары, яғни олар дәсләп VK деп жазасыз, һәм төменгі правил, ондан соң қалеген клавишаның атлары бар мына жерде. Барлық клавиатурада барлық пайдаланатын клавишаларның атлары, солардың қалеген біреуін қойсаңыз болады. Бізге әзір A клавишасы керек. Соның үшін A-ны пайдаланып, A клавишасын басқан уақытымызда Gmail бірімізге сол A сөзі шықсын. Программаны орлатып көрейін және өмірде. Демек, A-ны басып тұрып бан. Менде әзір ktyped метод істеп кетіп жатыр, соны өшіріп тұрайын уақытынша. Ktyped метод істегеннен кейін kpressed көрмей қалып жатыр. Және өмірде орлатамын. Демек, A-ны басып тұрып бан, көріп тұрғаныңыздай, мына Gmail-ға жазылған A-ны шығып тұрыпты. Егер бірнеше клавишалар комбинациясы болса, онда мына жерге жазып кете берсеңіз болады. Хәм деп қайсы клавишалар басылған болса, солардың хәммесін шарт қойып салыстырып кете берсеңіз болады. Енді басқарушы клавишалар үшін өз алдына метод бар. Басқарушы клавишалар, жаңа айтқанда Shift, Ctrl, Alt деген клавишаларды басылғанын анықтау үшін өз алдына метод бар сенде. Оның үшін evt is мына жерден is деп жазамыз десек кімәсін. Һәм мына жерге егер alt басылып тұрған болса alt жазамыз, болмаса control, болмаса shift. Қайрыған бірін бізге control болсын. Егер control менен пайдаланушы control менен A-ны қосып басса, control һәм A-ны басса, онда мына жерге Gmail бірімізге control plus A деген жазуым шықсын. Және әрмәрді оралатып көремін программа. Демек control-ды бастым. Иса жүз берген жоқ. Тек қана key release істеді, A-ны бастым, онда да key release істеді, бірақ key press істеп жатқан. Енді қара, control мен A-ны қосып басамын. Дәсілеп control-ды бастым, енді A-ны басамын. Көріп тұрғаныңыздай, мынау орынға true мәнісі қайтты, себебі басып тұрыппан. Мынау орынға да A клавишасының коды келді, мынау орында A клавишасының коды бар, екеуін салыстырып көрді, қараса тең екен екеуі, онда мынауым тұру, мынауым тұру, екеуі да орлы, онда Ctrl A деген жазу мына жерде пайда болды. A-ны жібердім, K-release істеді, A-ның кодларын қайтарды, енді Ctrl жібердім, енді Ctrl-дың мәнісілерін қайтарып берді. Сондай қылып, программаңызда клавишалардан пайдаланып, олардың уақиларынан кіртсеңіз, сіздер жаратқан программаңыз еледі функционал һәм пайдаланушылар үшін жүді қолайлы болады деп ойлаймын. Тұрларыңыз үшін рахмет. Бүгінгі видео сабағымыз сіздерге түсінікті болған болса, тұрларыңыз үшін рахмет. Бүгінгі видео сабағымыз сіздер үшін түсінікті һәм пайдалы болды деп ойлаймын. Сау болыңыз.